Бұл бала кезімде өзім куә болған оқиға еді. Қарақұмдағы бір құдықтың басында екі үй едік. Көршіміз Дүйсен деген шопан. Сол кісі бір күні біздің үйде әкеме бір әңгіме айтып отырды. Осы жерден көрініп тұратын биік төбенің баурайында мал жайып жүріп, қасқырдың апанына кездесіпті. Апанның алдында 3-4 күшік ойнап жүріп, ертеңіне кетпен алып барып, інді ерінбей қазып, күшіктің бәрін ұстап алып, өлтіріп тастапты. Ертең өсіп алғасын бұлар малға шабат, деді Дүйсен. Әй, бекер қылған екенсің, деді әкем оған ренжіп. Қасқыр көршісіне шабатын бет. Енді бәле болатын болды. Малыңа сақ бол. Тыптың шұйқымды қандырып жүрген мені де қаралай түнімен мал күзеттіретін болдың ау. Айтқандай, 2-3 күннен соң Дүйсеннің 2-3 қойын қасқыр өлтіріп кетіпті. Одан соң тағы 1-2 рет жемейді. Қойларды тек тамақтап өлтіріп кете береді. 20-дан аса малы шығын болды. Ал ол үйден 100 метр жерде отыратын біздің отар аман. Бір күні түн ішінде Дүйсеннің үй жағынан шыққан ой байлаған жаман дауыстан бәріміз өре түрегелдік. Дүйсеннің әйелі зар жылап жүр. Не болған? Сөйтсек, қожайынның мал күзетінде жүргенін зерттеп алған қасқыр оның үйіне келеді. Киіз үй ыстық болған соң түнемелі кіргенің шиін ашып, киізін түріп қояды екен. Ол кезде шопан байғұста қандай жөні түзу үй бар. Шиі сырылған ашық іргедегі керегенің сағанағы сынықта. Ол жерде еңбектеген ересек адам еркін сыйып кететіндей тесік бар екен. Жанкешті қасқыр сол тесіктен кіріп, шопан әйелінің құшағында жатқан емізулі баланы алғанда қашқан ғой. Баланың анасы әуелі қорыққаннан үні шықпай қалып, сәлден соң есін жиып барып, ойбайын салған екен. Қасқыр тістеп кеткен бала тас қараңғы түнде қайдан табылсын. Ертеңіне таң ата жыртқыштың ізі шықты. Үйден шыға бір төбеден асып, екінші төбенің басына шыққан соң, тамағынан тістеп өлтірген сәбиді тастап кетіпті. Жемеген, денесін бүлдірмеген, тек өлтірген. Өлгеніне көзі жеткесін барып, сәби мүрдесін енді ала қойыңдар дегендей төбе басындағы ашық шағыл құмның басына көзге түсетін жерге қалдырып кеткен. Болған оқиғаның бары осы. Дала тағыларының ең жыртқышы да жүректісі қасқыр. Олар ақылды да мәрт болады. Ол өз ініне тақау қоныстанған отарға еш уақытта тиіспейді екен. Бұл көршісімен бейбіт өмір сүруді қалағаны. Сол заңды бұзған адам Дүйсенді ол қанды құныкер санаған, және оның иісінен күшіктерін өлтіруші сол екенін қапысыз анықтаған. Сосын өзіне өзі ант берген. Баладан баланың артығы жоқ, қанға қан. Ол және өзіне өзі берген сертін орындап, өз балаларын өлтірушіден қан қақсатып тұрып кек алды. Бір шопанның қорасының маңына қаншық қасқыр бөлтірік өргізеді. Қой қайырған шопанның бұларға мейірімі түсіп, зияны жоқ екеніне сеніп, бірге бейбіт өмір сүріп жатады. Бөлтірігін алайық деп, ауыл жігіттері жұлқынғанымен, шопан оларды маңайлатпайды. Дүниеде бөлтірігін алдырған қасқырдан ашулы аң жоқ. Ертең-ақ қойын қырып кетуі мүмкін. Бөлтіріктердің атасы мен енесі де көршісінің отарына өзге тұқымдастарын жақындатпай, сырттай қорғаштап жүреді. Осы кезде мынандай оқиға болады. Ін аузына шығып, күншуақта ойнайтын бөлтіріктер бір ақ қозыны абайсызда өлтіріп алады. Оны шопан да көреді. Ертеңіне енді қайтер екен деп бақыласа, отарында мойнында жібі бар бөтен ақ қозы пайда болып қалыпты. Қызықты қараңыз, бөлтірігінің қылығына
Ұялған қасқырлар сол түні көрші ауылдың қоданына түсіп, әлгі ақ қозыны алып келген екен. Неткен ақылдылық десеңізші. 1988 жылы Алматыдағы Жалын баспасынан менің балаларға арналған өлеңдер жинағым шықты. Мақтанғаным емес, кітаптың ішінде көшпенді жұртымыздың салт дәстүрін қамтыған жабдықтар, дала шөптерінің түрі-түрі түгелдей қамтылған тәп-тәуір өлеңдер бар еді. Сол кітапта осы оқиғаны сюжетке өлеңге айналдырып бере отырып, түс тағыларының қасиетінен балаларды хабардар еткім келген. Өкінішке орай, баспагерлер сол өлеңдерімді жинаққа енгізбей қойыпты. Неге? Кейінірек баспаға барып, ондағы жігіттермен сөйлескенімде, алдында бір отар қой тұрғанда жанын жалдап, киіз үйге кіріп, одан бала алып қашып, оны не жемей тастап кететін ол қасқыр ауыш па әлде вегетарианец пе деді олар. Қасқырды суретінен ғана көрген жігіттерге мен табиғат заңының күрделілігі, тілі жоқ болғанымен әрбір жаратылыс иесінің өзіне тән ақыл санасы, жазылмас, бұлжылмас заңдары болатын қанша дәлелдесем де түсіндіре алмадым. Ал әдебиеттің төңірегінде жүрген олардың түйсігі осылай болса, көп нәрседен бейхабар асфальтта өскен ұрпағымызды біз ата-бабамыз мекендеген дала заңы мен ұлттық санаға қалай тәрбиелемекпіз? Жаныңды кейде осындай нәрселерде құлаздады. Асқар Кребаев, егемен.кз сайтынан алынды. Арнамның дамуына қолдау көрсетіп, лүпіл басып, пікір қалдырып, тіркеле кетулеріңізді сұраймын. Келесі шығарма сіздер үшін.